Метрода жүріп музей аралауға болады. Римдегі станцияның бірі музей ретінде жабдықталды. Оған жерасты қазба жұмыстары кезінде табылған экспонаттар қойылған. Музей үш қабаттан тұрады. Жолаушылар төмендеген сайын Рим тарихынан сыр шертетін жәдігерлерге куә болады. Мәселен, археологтар осыдан мыңдаған жыл бұрын жерден 15 метр тереңдікте бассейн мен алқап суғару жүйесі болғанын зерттеп білді. Тіпті 2000 жыл бұрын дәл осы метро станциясы орналасқан жерде алғашқы шабдалы бағы егілген анықталды. Оның тұқымы Шығыстан жеткізілген деседі. Деседі, бұл жобаны жүзеге асыру оңай болған жоқ. Музей орналасқан Сан-Джованни станциясының құрылысы 6 жылға кешігіп аяқталған. Бұл өте жақсы бастама. Өз басым қуана қолдайым. Тіпті басқа станцияларда да осындай Рим тарихынан хабар беретін музейлер болса артық болмас еді. Бізге туристер көп келеді. Оларға осындай құндылықтарды көрсеткеніміз тамаша емес пе? Әрине, бұл оңай жұмыс емес. Музейді жасау үшін қанша қыруар шаруа жасалды. Бірақ нәтижесі көңіл қуантады. Өте керемет болып шыққан. Барлығы таңдана қарап, аралап көріп жатыр. Римдегі метрополитеннің жаңа бөлігі 20 жылдан бері салынып келеді. Содан бері оның құрылысына Рим қазынасынан 3,5 миллиард евро жұмсалды. Бұл Еуропадағы өзіндік құны аса қымбатқа айналған жобалардың бірі саналады.